Сәлем, достар! Әдеттегідей алтын сақа бағдарламасының уақыты. Я, достар, алда қызықты ақпараттар көтіп тұр. Нәби, сен сүйре сала білесің бе? Және енді керемет суреші емеспін, дегенмен ойымды қағаз бетіне түсіре аламын. Нәби, бәрі де осыдан басталады ғой. Кім біледі, бәлкім өскенде мұқты суретші боларсың. Рахмет, және мен сені арнайы білім алып, сурет салуға ерекше ынталы Алтынаймен таныстырайын. Қане, достар, бәріміз бірге танысайық. Эфирде Алтын тұяқ. Сәлем, достар, сурет салу үшін алдымен қоршаған ортаны бақылаймыз. Сосын оны ойша талдаймыз. Бүгін жас суретші Алтынайды сендермен таныстырамын. Мынау жайлау. Жайлауда төрт түлік мал болады, үй құстары болады. Жайлауда таза ауа таза болады, күн ашық болады, таулар өте биік болады. Достар, таңертеңгі мезгілді бейнелеу үшін көкшіл түстер, ал кешкі мезгілді бояу үшін қызғылт түстер қолданылады. Сурет салғанда түстердің ерекшелігіне мән берген жөн, дейді Алтынай. Суреттің әсіресе сықырлы түстерді сақтай білу керек. Олар қызыл, көк және сары. 5 жасынан қылқаламын серік еткен жас суретші Мұхтар Әуезов атындағы номері 128 мектептің 3-ші сынып оқушысы, оқу озаты, гүлдер әншілер тобында сыныптастарымен бірге өнер көрсетіп, қоғамдық шараларға белсенді араласатын Алтынай өлең оқудың шебері. Мен оның күнін сүйем, түнін сүйем, ағымды өзен, асқар тау, гүлін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем. Мен оның құдіреттің үнін сүйем. Бар жәндігін сүйемін қыбырлаған, бәрі маған отан деп сыбырлаған. Жаным менің кеудемді жарып шықта, бозторғай бол оның шырылдаған. Отан, отан, бәрінен биік екен, мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Кішкентай Алтынайдың арманы журналист болу, шетелге саяхат жасауды ұнататын болашақ журналистке арманың орындалсын дейміз. Жәнел, сен торсықты білесің бе? Білемін. Торсыққа жолаушылар алыс сапарға шыққан кезде сусын құйып алады. Я, Жәнел, дұрыс айтасың, торсық қымыз, шұбат, іркіт құйуға арналған ыдыс. Нәби, осы ыдысты неден жасайтынын айтшы? Және теріден жасайтын болар, оны шеберлерден сұрау керек. Шебердің қолы көпке ортақ. Нәби, бармағынан бал тамған өнер иелерімен кездесіп қайтқан тоғжанға кезек берелік. Достар, дәл қазір алтын көмбе. Торсық Орталық Азиядағы түркі халықтарының сусын құюға арналған ыдысы. Әсіресе, достар, торсықты қырғыз, қазақ, түркімен, қарақалпақ халықтары пайдаланған. Ол түйенің, бұғының, өгіздің мойын терісінен жасалады екен. Аузына ағаштан тығын тығылады. Жоғалып қалмау үшін қайыстан бау өткізіп, бір ұшын торсықтың мойнына бекітіп қояды. Кейбір торсықтарға әртүрлі ою-өрнек салынады. Достар, жазғы демалысты жақындап келеді. Ауылға барғанда әжелеріміз осындай тостағанға қымыз құйып беретіне сенімдімін. Дәл бүгін осы тостағанның қалай жасалатынын бірге білетін боламыз. Достар, сендер тоз деген сөзді естіген боларсыңдар. Ертеде адамдар қайынның қабығын ыдыс ретінде пайдаланған көрінеді. Зерттеуші ағалардың айтуынша, осы тоз тостаған сөзінің түбірі болып табылады екен. Ал бүгінде шеберлер тостағанды ағаштан ойып жасайды. Тоғжан қарындасым, бұл дейтін ағаш ыдыс. Кезінде көнеде қолданылған ағаш ыдыстар. Біздер қазір соның жаңа түрін жасаймыз. Осы заманға сәйкестендіріп, лақтап тұрып жасаймыз. Бұл ағаштар дейтін ақ қайыңнан, еменнен, қара ағаштан жасалады көбіне. Жасау үшін әуелі су күйінде бізге әкелінеді ағаштар. Соны бірінші ыдысты жасап аламыз су күйінде. Содан кейін барып ағашты кептіреміз. Кептіргеннен барып ойын оямыз, содан кейін ішін тазалаймыз, сосын бояп, лактап, тауар күйінде шығарамыз.
Ата өнері балаға мұра. Ендеше адал еңбекпен жасалған ұлттық қолөнер бұйымдарын біліп қана қоймай, жасауды үйренейік, достар. Жанель, жақында экспо болады. Сен ол туралы білесің бе? Бұл дүниежүзілік көрме. Онда әрел өзінің жетістіктерін көрсетеді. Дұрыс айтасың, Жанель. 1928 жылы Парижде халық аралық көрмелер бюросы құрылған. Қазақстан 1997 жылдан бастап осы бюроға мүше. Айтпашы, Жанель, біздің ұлттық қолөнерімізді елімізге келген қонақтар көре алады. Нәби, дәл қазір біз олардың дайындығы жайында студия қонағынан білетін боламыз. Ендеше кезекті әйгерімге берелік. Достар, эфирде алтын жамбы. Достар, шетелден біздің елімізге келген қонақтар қолөнер бұйымдарына қатты қызығады. Оларды қалай жасайтынын Салтанат апайдан сұраймыз. Сәлеметсіз бе, Салтанат апай? Сәлеметсің бе, Айгерім. Студияға қош келдіңіз. Рахмет. Салтанат апай, шеберлер ауылынан келгеніңізді білеміз. Сіз немен айналысасыз? Иә, айналайын, Айгерім. Біз осы өзіміздің қазақ халқымыздың ұмыт болған өнімдерінің барлығын шығарып отырмыз. Бізде көптеген шеберлер бар. Бұнда әр түрлі шеберлердің әр түрлі өздерінің ерекшелігі бар. Барлығында сол өз ерекшелігіне қарай қазақ халқымыздың барлық өнімдерін жасап шығарып жатырмыз. Бұнда ағаш ыдыстар және түйелер қолдан жасалған, және текеметтер қолдан басылған, сырмақтар, түскегіздер барлығын тігіп шығарамыз. Апай, сонда сіз өзіңізге керек затты өзіңіз тоқып аласыз ба? Иә, егер мен осы қолөнер бұйымдарының барлығын өзім жасаймын. Қолдан тоқитын, үстіге ой өрнекпен жасалатын кәзекейлер, және ою басылған сырмақтар, түскегіздер барлығын өзім жасаймын. Қолөнер сомкаларын да көп дегеміз. Бұнда әзір қолдан жасалған сомкаларды адамдар қатты қызығады. Соның барлығын жасап, барлығын өзіміз дегеміз. Тотанат апай, сіз студияға мына затты әкеліпсіз. Бұл не? Мен түсінбей отырмын. Иә, егерім, мынау терден жасалған шелек бұл. Бұл тұрмыста әдетте қолданыла біледі. Су тасуға және сиыр саууға қолданатын шелек. Ал енді мынау, өзің не деп ойлайсың, мынау не? Мен түйе деп ойлаймын. Жарайды, бұл түйе. Бұл міне шеберлеріміздің қолдан жасап шыққан түйелері. Бұны не үшін жасаймыз дегенде, адамдар бір-біріне сыйлық ретінде ұсынатын сыйлық заттарымыз. Бұл заттардың бәрі теріден жасала ма? Мына шелектеріміз міне теріден жасалады. Мына бас киім де теріден жасалады. Мынау дуылға мінекей. Бұл да таза теріден, жылқы терісінен жасалады. Ал енді жаңағы өзің айтып өттің, мынау түйеміз. Бұл кигізден жасалады. Салтанат апай, бел сіздер экспоға да барасыздар ма? Неше шебер барады? Иә, егерім, біз экспоға 2017 халықаралық осы үлкен мерекеге, үлкен тойға біз дайындалып жатырмыз. Бұнда үздік шеберлеріміздің қолынан шыққан үздік өнімдерді бүтін шетелдіктерге таныстырамыз деген ұлы мақсатпен осы экспоға қатысамыз. Қазіргі жобамызда 20-дан артық шеберлер дайындалып жатыр. Шеберлеріміздің аппаратын бұйымдары бүткіл қазақ халқының төл мәдениеті, тері өнімі, ағаш өнімі, кигіз өнімі, осы үш түрлі өнімнен шыққан қолөнер бұйымдарын апарамыз. Шебер болу үшін қандай пәндерді оқу керек? Қолөнер бұйымдарын жасау үшін алдыменен сурет сала білу керек. Сонда ғана сен ойыңа алған бір затты жасап шығаласың деп ойлаймын. Сіздің балаларға айтатын тілегіңіз? Алтын Сақа балалар бағдарламасына шақырғандарыңызға көптен көп рахмет. Мен сендердің осы мектеп құшағында жақсы білім алып, еліміздің болашақ дарындылары болып, қайғашанда жақсы адам болып шығуларыңа шынайы тілектестік білдіремін. Апай, біздің студиямызға келіп, сұрақтарыма жауап бергеніңізге көп рахмет. Сіздерге табыс тілейміз. Рахмет, Айгерім. Сендерге де сәттілік тілеймін.
қандай әдемі заттар жасауды үйреніп алу керек екен. Дұрыс айтасың, Нәби, бұл заттарды тұрмыста қолдануға болады екен. Ал, достар, мұқият болыңдар, сөздік қорымызға тағы да бір сөз қосылады. Ендеше, достар, алтын қақпан ашайық, арнамыздан алыстамаңдар. Сәлем, Аю! О, сәлем, Адия! Аю, сен немен құрек кенесің? Мен бал жегенді ұнатамын. Мә, сенде кішкене балалар сияқты тәттіні ұната екенсің ғой? Иә, бірақ омарташылар мені аса ұната қоймайды. Өйткені мен олардың балына ортақтасам ғой. Омарташы ол кім? Омарташы ол бал арасын өсіретін маман. Рахмет, Аю. Балалар, сөздік қорымызға тағы да бір сөз қосылды. Омарташы, бал арасын өсіретін адам. Сау бол, Аю. Жарайды. Мен кеттім. Менің бал жегім кеп тұр. Балалар, сендер тәттіге әуес болмаңдар. Тістерің ауырады. Жақсы, қош, сау болыңдар. Омарташы, омарташы, ауылда маған бал беретін атаны осылай аттайды екен ғой? Дұрыс болды, біліп алдың. Енді едігенің өнерін бірге тамашалайық. А, Кенжебек ағайдың білдіргіштері ғой? Дәл солай, Нәби, бұл жолы олар не білдірді екен? Достар, эфирде Алтын Айдар, бірге бағалайық. Әй, саған не керек? Әрине, зор кешірім өтінем, сұртқа шығып кетесің бе? Жайма? Бір шаруа болып тұрғаны білесің ғой, сені босқа үрелемеймін. Ал қаңбақ, тыңдап тұрмын, айта бер. Маған қаңбақ дегенін әрине ауыр, бірақ саған айтуға рұқсат. Не шаруа? Әмір, сен сонда күшті адамсың, күшін супермендік сияқты. Рахмет. Аша мен Сабинаның алдында маған бір күн диспеш өтінем. Елдің алдында бройымды өсірейінші өтінем. Жарайды, онда сен бақылаудан көмектесесін, келістік пе? Жарайды, әкел. Қазір. Басып тағы бізге тескелі тұр. Тағы да шашымыздан тартады ғой. Қашайық. Қорықпандар қыздар, о мен өзім сөйлесем. Қалай? Түкте емес, қазір көресіңдер. Мәмнан ұста. Әмай басып бері кел. Болды, ал бәдеші. Әй, есебің дұрыс емес қой, апа екі қойды. Нәби, бізге берілген 15 минутта өз мәресіне жетті. Ендеше, достар, біз сендермен қоштаспаймыз, тек келесі де кездескен жүдейміз. Сау болыңдар!